Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Облыста құрылыс қарқынды. Күзде тағы 7 мектеп салынады. Ал Іле, Жамбыл, Еңбекші Қазақ, Қарасай ауданы мен Талдықорған қаласында жаңа білім ошақтары қолданысқа беріледі. 89 мемлекеттік жоба олжа болды. Лелік 3500 азамат жұмыспен ғамтудың жолға артасымен жұмысқа тартылды. Тән саулығы тазалық. Қарасайлық еңбек жасақтары тұрғындарға тегін маска таратып, қаскелең өзенінің бойын тазартты. Облыста тағы 7 мектеп салынады. Іле, Жамбыл, Еңбекші Қазақ, Қарасай ауданы мен Талдықорған қаласында жаңа білім ошақтары қолданысқа беріледі. Бүгінге барлық нысанның жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Жоспар бойынша құрылыстары күзде басталады. Мұнан бөлек алдағы жаңа оқу жылында 42 мектеп су жаңа кейіпке енеді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша нысандар күрделі жөндеуден өтуде. Әр нысан жұмысының тиісті деңгейде орындалу барысын бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары пысықтады. Жол картасы бойынша жобалардың іске асырылуын еңбекпен қамту көрсеткіштерін сұрап білді. Еңбек бағдарламасымен 1 тамызға 20506 адам жұмыспен қамтылды. Оның 1078 әлеуметтік жұмыс орындарына жіберілгендер. Жалпы бұл бастама Көксу, Қаратал, Талғар, Қарасай ауданында баяу атқарылуда. Осы орайда Ләззат Махатұлы аудан әкімдері мен жауаптылар салғырттығын сынға алды. Әр нысанды жоспарға сай аяқтап, бөлінген қаржыны тиімді пайдалану қажеттігін тапсырды. Іле ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 89 нысан жобасы іске асуда. 3500 азамат жұмыспен қамтылып отыр. Құрылыстың уақытылы аяқталуы мен сапасы жергілікті биліктің үнемі бақылауында. Аудан әкімі Боралдай және Междуреченск ауылдық округінде салынып және қайта жаңартылып жатқан нысандар жұмысын тексерді. Боралдай ауылындағы мына сервистік әкімдік қайта жаңғыртылып жатыр. Open Space форматына ауыстырылуда. Халықпен ашық кеңістікте жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Яғни сыбайлас жемқорлықты жоюға сеп болады дейді мұндағылар. Қолданысқа осы айдың соңында берілмек. Бұл кентте жөндеу жұмыстары сондай-ақ әдемі балабақшасында да жүргізіліп жатыр. 1991 жылы салынған ғимарат ауыл ел бесігін бағдарламасы аясында жаңартылуда. Құрылысқа мемлекет бюджетінен 400 миллион теңге бөлінген. Жалпы Боралдай кенті бойынша мынау жол картасы бағдарламасы аясында 4-9 миллиард қаражат биылдың өзіне бөлінді. Біз 15 ауыл көшелерін жөндеп жатырмыз қазір жағдайда. Енді осы 1-42-ден толықтай бітіреміз. Бұл да үлкен біздің кентімізге үлкен бір жақсылық, оны халық та айтып жатыр. Биыл Междуреченск ауылдық округінде де айтарлықтай өзгерістер бар. Маусым айында Жауғашты ауылында орталық су құбыры іске қосылды. Енді тұрғындар шелектеп су тасымайды. Алдағы уақытта аймақтағы басқа да ауылдар осындай су жүйесімен қамтылмақ. Вот самое главное это был водопровод, он проект переходящий был. Ең маңыздысы бізде су құбыры болған. Қазір бұл жүйе 100-ден аса үйді қамтамасыз етеді. Біз жақында ғана есептедік, 375 абонентке су тартуға мүмкіндік бар. Мұнда негізі мүлде су болмаған. 12 шақырымнан құбыр тартылды. Қазір аздаған жұмыстар қалды. Менің ойымша толыққанды 10-15 күнде су тарту толығымен аяқталады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша бұл аймаққа 17 миллиард 472 миллион қаржы бөлініпті. Аула абаттандырылып, жол жөнделіп, мектеп, балабақша, мәдениет үйі сынды ғимараттарға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Ескелділіктер биыл 12200 гектар алқаптың егінін орды. 23000 тоннадай астықты қамбаға құйды. Меже 60000 тонна, ал өткен жылы 65000 тоннаның өнімін өндіріпті. Биыл өнім аз болмақ, құрғақшылық салдары. Міне көріп тұрсыздар, еккен бидайым міне. Бір жерде аласа, ана жақ биік ортасында бар, кейбір жерінде бар, кейбір жерінде жоқ. Қазір дала диқандар үшін нағыз жауапты маусым. Алтын астықты шашау шығармай, алтын дәнді қамбаға құю керек. Алайда Алмас Апсамбетов үшін бұл оңай болмайын деп тұр. Шаруашылық басшысы өзіне тиесілі 500 гектар жердің жартысына жазық бидай сепкен. Енді есіл еңбек еш болама деп алаңдаулы. Биыл сәуір айында бидай еккем. Бидайым кейбір жерінде бар, кейбір жерінде шықпай қалған, бойлар біреуінің қаласа.
төмен болып тұр. 50 гектар жаңағы шабындығым, шөп шабатын жеріме. Вообще қурап кетті, шықпайды, шөп шыққан жоқ. Егін салуға ерте көктемде ақ кіріскен, күн жылымады, топырақ қызбады, жаз шығып еді, шілденің ыстығына ұрынды. Көктен тамшы тамбай қойды. Сөйтіп 250 гектар алқапқа себілген бидай дұрыс өспеді. Шыққанның өзі шығымы аз. Егістің баласынай баптаған шаруа қазірден шығынға батып отыр. Көктем егістік байла бастап, егістіктен бастап, міне осы бүгінгі күнге дейін мен шығыным кетті бір 15 миллион төңірегінде болды. Жаңа тұқымым бар, жанармайымыз бар, жұмысшылардың айлығы бар дегендей. Енді 15 миллион мен биыл қайтарып аламайтын шығармын. Жалпы Ескелді ауданы егіншілікке қолайлы. Аймақта биыл 29 мың гектарға жуық алқапқа егін себілді. Алайда жауын шашының аздығынан егілген бидайдың 3 мың гектары мардымсыз шыққан. Бүгінгі күнге 12 200 гектар жер шабылып, орылып, уже қоймаларға құйылды. 22 400 тонна астық құйылып, жалпы өнімі 21 центнер құрады. Бұл былтырғы жылға қарағанда 2-3 центнерге төмен, себебі жаздық маусым шілде айдарында ауырайын қолайсыз болуы, қатыстық болуына байланысты, бізде сол өнім төмендеді біраз. Ауданда жиынтер науқаны аяқталуға жақын. Бүгінде дала төсіндегі шаруалар барлық масақты дақылынан 25 мың тоннаға жуық астық жинапты. Жалпы дихандар 42 айының бірінші 10 күндігіне дейін қамбаларды дәнді дақылға толтырмақ. Жоспар ойдағыдай болса, жақсы көрсеткішке жетеміз дейді мамандар. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде карантин кезінде зорлық-зомбылық 21% өскен. Өкінішке қарай наурыз айында төтенше жағдай жарияланғаннан бері 33 тұрмыстық зорлық-зомбылық өліммен аяқталған. Жыл басынан 13 мыңнан астам құқық бұзушы әкімшілік тәртіпке тартылыпты. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі онлайн брифингте мәлімдеді. 20-шы жылғы 16-шы наурызда төтенше жағдай енгізілгеннен бастап 5-ші тамызға дейінгі аралықта 241 тұрмыстық зорлық-зомбылықпен байланысты қылмыстық құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде 33-і адамдардың қаза тауымен, яғни өліммен аяқталды. Отбасындағы зорлық-зомбылық деңгейін төмендету мақсатында полиция органдары құқық бұзушыларға алдын алу шараларын қолданып келеді. Биыл тұрмыстық зорлық-зомбылық жасауға бейім адамдарға қатысты 43 мыңнан аса қорғау нұсқамасы шыққан. Жыл басынан денсаулыққа жеңіл зиян келтіру бойынша 6,5 мың, қол жұмсағаны үшін 3,5 мың, қорғау нұсқамасын бұзғандар сонша адам тіркелген. 19-ға қатысты жалған анықтама жасаған медицина қызметкер ұсталды. Қарасай ауданында маман эпидемиологиялық ахуалды пайдаланып, вирустың теріс нәтижесін растайтын құжатты 25 мың теңгеге сатқан. Дәргердің заңсыз әрекетін облыстық экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері әшкереледі. Екі тұрғынға анықтама дайындау үстінде үстілерінен түскен. Тергеу барысында 1984 жылы туған азаматша маусым айынан бастап бүгінгі дейін 12-ге жуық құжат жасап өткізген анықталды. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандардың ақпарынша коронавирустың теріс нәтижесін көрсететін жалған құжат дайындау дерегі өңірімізде алғаш рет тіркеліп отыр. Ел жадында есімі мәңгі қалған тұлғалар. Алматы облысында тәж тажалдың құрбаны болған арда заматтар жайлы бейне ролик жарық көрді. Еске алу туындысы өмірінің соңғы сәтіне дейін қалтқысыз қызмет етіп, арамыздан ерте кеткен Жақсылық Шкемпіров, Сержан Бескемпіров, Ақмырза Рүстембеков, Шолан Омаров, Қайрат Баймұхамбетов, Күлжиян Сүлейменоваларға арналған. Облыс әкімі Амандық Баталовтың идеясымен көпке ұсынылған бейне жинақ бір тәулік ішінде 17 мыңнан аса қаралым жинады. Әсерлі жазбаны бөлісуге қарапайым көпшілікте белсенділік танытуда. Бір жау тетіп өте шыққан, өте шыққан сезімде.
Көңілді толқытып жүректі тебіренткен туынды. Көз салғандақ, жаныңды еріксіз жылатады. Көмекеге өксік тығылып, жанардан жас ағызатын бейнеролик тәулік бұрын желге жүктелді. Әсерлі саз естелік толы жинақты алғаш болып, облыс әкімі өз парақшасында жариялаған. Сол сәтте-ақ көпті бейжай қалдырмады. Пікір жазып, марқұмдар қайғысына ортақтасушылар санында шектеу жоқ. 300-ден астам адам пікір білдірді, тағы 200-ді бөлісті. Бірі жазылушылары миллионнан асатын танымал ақпараттық парақша ЗТБ. Оқырмандар жоба авторы облыс әкіміне алғыстарын жазды. Көпке танымал тұлғалар туралы Амандық Аббасұлы Facebook парақшасында естелігімен бөлісті. Әрбірінің өмірдегі орны өңірдің дамуы мен елдің өркендеуіне қосқан үлесін жазды. Азаматтық болмыстарын мысал етті. Алғашқысы қалың қазақтың жақсылығына айналған Үшкемпіров. Қазақстанның еңбек ері даңқты палуанға өңір басшысының құрметі ерек. Даңқты палуан Мәскеу олимпиадасының чемпионы. Қазақстанның еңбегері Жайсаң Жан Жақсылық Үшкемпіров екеуміз бір-бірімізді бауырдай жақын тұттық. Көрген жерде жақсылық болсын, амандық болсын деп арқамыздан қағысып, арқа-жарқа болатынбыз. Үлкен жүректі азаматтың сөзі де, ісі де нағыз іріліктің үлгісі еді. Бейнероликтегі тағы бір кейіпкер Серікжан Бескемпіров асықпай жүріп, ауқымды жұмыс, сабырлық қалпымен Амандық Аббасұлына сенімді тірек бола білген азамат. Облыс әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Өңірдің төл дақылы қант қызылшасын дамытуға зор үлес қосты. Ауыл шаруашылығын республикада алғашқы орынға көтерді. Қаратал Панфилов ауданын Текелі қаласын басқарды. Іскерлігімен көптің құрметіне бөленді. Серікжан Исламұлы өз үшін жетік білетін мықты маман, білікті басшы еді. Маған тірек болды. Ауыл шаруашылығында қаншама ауқымды істерді атқарып кетті. Желідегі жазбасында Амандық Баталов өзінің сүйікті шәкірті Жолан Омаров жайлы да тебірене жазды. Жас болса да бас бола білген, іскерлігін, азаматтығын, алғырлығын айтты. Ал белгілі сәулетші Ақмырза Рүстембековтің орны тіптен бөлек еді. Облыс әкімімен әріптес болды, шығармашылық байланысын үзбеді. Талдықорғанды бірге түлетті. Қаланың кіреберісіндегі арка Қаратал жағалауында қолтаңбасы қалды. Облыстың бас мемлекеттік санитар дәрігері болған Қайрат Баймұхамбетов те індетпен күрес шараларының алғы шебінде жүрді. Өмірінің соңына дейін халық амандығы үшін барын салды. Ерлермен ыйық тіресе қызмет еткен Гүлжиян Сүлейменова да тәж-тажалдың құрбаны болып кете барды. Керекуде туып өскен қыз 50 жылын Жетісуға арнат. Қайтпас қайсар мінезі жалын жігерімен өңір идеология дамуына үлес қосты. Қыз тілекші қалпымен соңғы демі үзілгенше Жетісуына тілекші болып өтті. Қайсын алсаң да өмірі өнеге, ғұмыры ғибрат, тағдыры тағылым. Аққан жұлдыздай мезгілсіз өмірден өте шыққан алты азаматта ел жадында мәңгі сақталады. Өскен жерін қимай кетіп, қимай кетіп барады. Шартарапқа шолу жасасақ, індет дес бермей тұр. Әлем бойынша 19 миллион адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 712 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып ақ жатыр. 12 миллион 200 мың адамды айықтырып қатарға қосты. Испанияда жыл басынан бері 40 мың мейрамхана жабылып қалған, тағы 85 мыңы осындай жағдайға тап болуы мүмкін. Сол себепті тамақтану орындары келушілердің вирусты жұқтырып алу қаупін төмендетуде, қолдан келгеннің бәрін жасауда. Мәселен, Жирона қаласының мейрамханаларында виртуалды даяшы қызмет іске қосылған. Меймандар телефонындағы қосымша арқылы мәзірді қарайды, тапсырыс беріп, төлем жасайды. Ал даяшы қонақтарды тек тапсырысты әкелгенде ғана көреді. Әлем елдері Бейрутке құтқарушылар тобын аттандырып жатыр. Ливанға алғашқылардың бірі болып, Германия 47 құтқарушысын жіберді. Арнайы құралдармен жабдықталған мамандар қалалық жерде іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізуге дайындалған. Жалпы Еуроодақтың құтқару шарасы бойынша Бейрутке 100-ден астам маман баруы тиіс. Чехия елі де 37 маманын аттандырып үлгерді. Елде жойқын жарылыстан зардап шеккендер көп. Қаза болғандар қатары да көбейіп жатыр. Иран әскери дәрігерлерін, ал Біріккен Араб Әмірлігі емдеуге қажетті дәрі-дәрмек пен құрал жабдықтарды жіберді.
Біріккен араб әмірліктерінің Аджиман қаласында ірі базар отқа оранды. Тілсі жауда ауыздықтауға мамандар мен өрт сөндіруші техникалар жұмылдырылды. Олар елдің өзге өңірлерінен әкелінген. Әзірге жапа шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Өрттің шығу себебі де анықталуда. Тергеу ісі басталды. Қазір аймақта ауа температурасы 50 градустан жоғары болып тұр. Сарапшылар аптап ыстықта өрттің шығуына себеп болуы мүмкін деп болжайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ескі есті шығарып тұр. Талдықорғанда тозған лифтілер тұрғындарға қиындық туғызуда. Көпқабатты тұрғын үйлермен мекемелердегі көтеріп түсіру құрылғарының дені кеңестік кезеңде орнатылған. Жөнделіп жатыр дегенмен жиі істен шығады дейді қалалықтар. Шолпан Тіленшинова, талдықорғандық, көпқабатты мына үйде 10 жылдан бері тұрады. Айтуынша тұрғын үйдегі жолаушылар жеделсатысы әбден тозған. Тіптен кедесістен шығып, одан шыға алмай қалатын кездері жиі болады. Сондай келеңсіз жағдай осыдан 4 ай бұрын болыпты. Артынша тұрғындар қаржы жинап, лифтіні жөндеткен. Десе де, ескі есті шығарып тұр. 79 жылы салынған үй ғой бұл. 8-7-ге көтерілсеңіздер, лифт прям қатты, сондай сілкініп. Дауысы да шиқылдап, жаңа ремендерінің бәрі ескірген ғой. Соның дауысы естіліп атады, прям селкілдеп. Қорқамыз, амал жоқ, енді әрине қолданамыз, өйткен анау 9-ші этажға күніне бірнеше резіні балалармен енді талға. Бірақ ұлқаға сыртқа шығамыз, қайта-қайтан түсіп шығу қиын ғой. Сондықтан лифтпен қолданамыз, қорқысақта. Ауыстырып, или жөнделсе деген ой вообще дұрыс енді. Бүгінде облыстағы 105 көпқабатты тұрғын үйге 215 лифт орнатылған. Оның 205-сі тұрғындар тасымалына арналған. Қазір тек 192-сі жұмыс істеп тұр. Ішіндегі 13 лифт жөндеуді 10-ға жуық жүк жедел сатысы толық ауыстыруды қажет етеді. Лифттері тозып, жиі бұзылатын бұл үйлерде 1000-нан аса тұрғын тұрады. Қай-қайсы да қауіптің қатар жүргенінен қорқады. Ну, состояниесі вообще работает. Жұмыс жасап тұр ғой енді, өздіксіз. Бірақ енді Совет үкіметінің кезінде келе жатқан лифтілер ғой бұлардың бәрі. Қорқыныш болады шынында. Қазіргі таңда нұрлы жер бағдарламасына және тұрғын үй қатынастар заңнамасына өзгерістер енгізіліп, жергілікті бюджет есебінен қайтарымдық механизммен лифтілерді жөндеуге болады. Ол үшін тұрғындар, пәтер иелері, кооперативтері өтінім жазу керек. Жергілікті бюджеттен тек қана күрделі жөндеу ғана қарастырылған. Ағымдағы жөндеуді тұрғындар өз есебінен жүргізеді. Кейбір лифттер 25 жылда, кейбіреуі 15 жылда айырбасталуы қажет. Бұл ортақ мүлік болып саналғаннан кейін оның күтіп баптауды азаматтардың өзінің жеке меншігіндегі пәтерінің көлеміне байланысты. Бір бөлмелі пәтерді тұрып жатса, мысалы 40 квадрат деп айтайық, ай сайынғы төлем 15 теңге болса, ол 450 теңге төлеу керек. Айта кету керек, тұрғындардан жиналған ай сайынғы төлем ешқайда кетпейді. Лифттің ағымдық жөндеу жұмыстарына немесе күтіп баптауына жұмсалады. Ал лифт қызметінің қауіпсіздігін қадағалау жергілікті тұрғын үй инспекциясының құзыретіне кіреді. Жалпы сала жұмысындағы олқылықты үкімет те қарастырған. Биыл 13 сәуірде арнайы қаулы қабылдады. Нөмірі 191-ші құжат бойынша шетелден әкелінген ескі жеделсатылар біртіндеп отандық өнімге ауыстырылуы тиіс. Меруерт Қыдырбайқызы, Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыстық кәсіпкерлер палатасы жанындағы өңірлік кеңеске мүшелерді сайлау басталды. Өтінімдер 5 тамыздан бастап қабылданып жатыр. Кандидаттарды таңдау процесі осы айдың 11-іне дейін жалғаспақ. Пандемияға байланысты сайлау онлайн түрде vote.kz сайтында өтеді. Бүгінге дейін аталмыш ұйымға мүше болуға 80-ден аса кәсіпкер ниет білдірген. Сайлау белсенді, табысты кәсіпкерлерді тартып қана қоймай, бизнестің дамуына үлкен ықпал етеді дейді мамандар. Кеңес мүшеліктерін жаңарту бүкіл еліміз бойынша жүргізілмек. Айта кетейік, өңірлік кеңес облыста 2013 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Олардың көмегімен жетісулық кәсіпкерлік субъектілерінің мүліктік құқығы 1 миллиард теңгеге қорғалған. Кто хочет баллотироваться? Өзін сайлауға ұсынған азамат біздің сайтқа тіркелуі қажет. Үгіттеу шараларын кезгелген ақпарат құралдарында жүргізуге рұқсат. Кандидаттардың сайлауалды бағдарламалары бар. Олар мүшелікке қабылданғанда қандай тақырыптарды ұсынады, қандай көмек көрсете алады, соның барлығын баяндайды. Көбіне бұл кеңес кәсіпкерлердің құқығын қорғауға бағытталып отыр. Өңірлік кеңестің мүше саны 35-ті құрайды. Соңғы ақпарат. Қарасай ауданында жасыл ел еңбек жасақтары тұрғындарға сақтық шараларын түсіндіріп, тегін маска үлестірді. Сондай ақ таза әлем акциясымен қаскелең өзені бойын тазартты. Тақырыпта тілшіміз толықтырады.
Аты жаман індеттің беті әлі қайтқан жоқ. Жауапкершілік баршаға ортақ. Сәйкесінше жаз басталғалы қарасайлық жасыл ел еңбек жасақтары әр түрлі акция өткізіп, басты талапты барынша насихаттап келеді. Бұл жолда игі бастамаға білексі бана кірісті. Бүгінде әлеуметтік нысандар мен базарлар жабық. Десе де жүргіншілер аяғы әлі сиремей тұр. Сондықтан белсенді жастар тұрғындарға айтып келмейтін апатқа немқұрайды қарамауды ескертіп, қауіпсіздік талаптарын қаперлеріне салды. Жалпы 300-ден аса насихат парақшаларын таратып, 500-дей бетпердені тегін үлестірді. Ауру тарап жатыр, коронавирус деген пәлі тарап жатыр. Соған қарамай ма, жасыл ел бағдарламасындағы балалар, қыздар, рахмет, көмегін көрсетіп жатыр. Мына халыққа мынандай үндеу тастап, қағаз таратып, қағаз түсіндіріп жатыр. Еш мынандай не беріп жатыр, мына маска беріп жатыр. Бәріміз аман болайық, деміз сау болсын. Пандемияның алдын алу, яғни қазір үлкен кісілер көп қауіп-қатерге тігіліп жатыр. Сол арқылы біз осы маска түсіндірме жұмыстары арқылы осы пандемияның қаншалықты қауіпті екенін түсіндіріп жатырмыз. Сол арқылы таза әлем жобасы арқылы таза өзен, таза жағалау акциялары арқылы біз осы өзеніміздің таза ұстауын, осы экологиялық мәдениетке үйретуімізді елімізді осы мақсатта жұмыс атқарудамыз біз қазіргі таңда. Қарасайлық жасыл ел еңбек жасақтары мұнымен тоқтап қалмады. Тазалық тұрған жерде ауруға орын жоқ. Табиғат анада пәктікті сүйеді. Жасыл елдіктер Қаскелең өзенінің бойын әр түрлі тұрмыстық қалдықтардан тазалауға да бел шеше кірісті. Мұнда бейберекет шашылып жатқан қалдықтар жетерлік, қалталары лезде қоқысқа толды. Сын сағатта кері шегінбей ел игілігі үшін азда болса үлесіміз қосылса, бізге бұдан асқан қуаныш жоқ дейді Қарасай батыр ұрпақтары. Бүгінде облыс бойынша осындай жалпы 1900-ден аса еңбек жасақтары дәл осы жасыл ел аясында жұмысқа тартылған. Бізде көптеген акциялар ұйымдастырамыз. Және де біз біргеміз атты қайырымды қорын аштық. Ода біз көп бала аналарға көмектесеміз. Және де жағдай төмен отбасылар көмектесеміз. Дәл осындай қиын кезінде халқыма үлесім қосқанға мен өте қуанам. Қарасайлық жасыл ел еңбек жасақтары бүгін қас қарайғанша қаланың ортасын қақ жарып өтіп жатқан мынау Қаскелең өзенінің жалпы 6 шақырымдай аумағын тұрмыстық қалдықтардан тазартуды жоспарлап отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.